Аяулы да ардақты, құрметті Жұмазия қайынбикемді бүгінгі өмір есігін ашқан туған күні 27 жасқа толуымен шын жүректен құттықтаймыз. Бір елдің ізетті келіні, Құдай қосқан жарының алтын басын қадірлеген әпкеміз, сүйкімді балаларының әзиз анасы, әпкелік мейірімін төгіп, мерейімізді өсіріп тілекші болып жүретін жанашырымыз. Сізге бүгінгі жеке меншік мерекеңіз қарсаңында әдемі жүрек жарды тілектеріміз бен сазды сыйлығымызды тарту етеміз. Қашан көрсек те жүзіңіз нұрға, күміс күлкіге толып тұрады. Әсем де жайдарлы мінезіңізбен, ақылды парасатты қалпыңызбен таң қалдырып тамсандырудан жалықпайсыз. Әрқашан осылай күлімдеп, абыройлы да сыйлы болып, сый құрметке бөлене беріңіз. Жездемізбен бірге қол ұстасып бақытты болғайсыздар. Балаларыңыздың рахатына тоймай, қызығын қызықтап, дендеріңіз сау, ғұмырыңыз ұзақ болып, аңсаған асыл армандарыңызға жеткейсіз деп тілейміз. Бұл өмірде қандай игі жақсылық болса, сол жақсылық атаулының барлығын Аллам үйіп төгіп бере берсін сізге, жан әпкем. Құтты болсын әпкетай туған күнің, жаңа жасты қуана жуған күнің. Бақыттың базарында шат күн кешіп, әрқашан үзілмесін думанды үнің. 27-нің толып асу беліне, тоқтапсыз-ау ой ақылдың көліне. 100 жақсылық, 100 ақ ниет тілеймін, қоныс тепкін бақыттың дәл төріне. Игі ниетпен қуана құттықтаушылар, іні келініңіз Ақжол мен Жанайым. Мейірмен бауырларын көп демеген, қамқоры әрбір үйдің әпке деген, таңдайдан төгіледі тәтті жырың, арнайы айтпағанмен мақтап өлең. Ініңнің түзеп қанша әттегенін, жеткіздің төбемізді көкке керім. Бауырың бар бақыттан артық көрген, білгенге әпке емес пе бақ дегенің. Тап басып таланты бар тасқын ұлды, тұлпар қып топқа қостың хас дүбірлі. Бізді өссін бой түзесін есейсін деп, бейнетке жұмсадың ау жастығыңды. Қазақтың даласында әні жеткен, сән әпкем, жарық әпкем, жаным әпкем. Тәнті қып алты алашты жүре берші, бойыңа Алла берген қабілетпен. Қазақтың даласына әні жеткен, сән әпкем, жарық әпкем, жаным әпкем. Тәнті қып алты алашты жүре берші, бойыңа Алла берген қабілетпен.